Ұлыбритания астанасы Лондонда метро қызметкерлері жұмыстың орнына ереуілге шықты. Салдарынан барлық станциялар жабық тұр. Жұмысшылардың бұлай бас көтеруіне қала мэрінің соңғы бұйрығы түрткі болған. Оған сәйкес, 12 қыркүйектен бастап жерасты темір жолының бірнеше желісі демалыс күндері тәулік бойы қызмет көрсету тәртібіне көшу керек. Осыған байланысты ереуілшілер жалақыларын көтеруді талап етті. Алайда метрополитен басшылығы өтемақы ретінде орташа еңбекақы небары 2% артыруды ұсынған. Кәсіподақтар одан үзілді-кесілді бас тартып отыр.